Атырау облысында темір жолда жайылып жүрген түйелерді пойыз қағып кетті. Ал ойсылғара түлігін қараусыз қалдырған шаруа табылып, оған айыппұл салынды. Оқиға Құлсары станциясында болған. Волгоград-Ташкент бағытындағы жолаушылар пойызының мәшинесі алдынан шыққан қос өркешті бес түйені көріп шұғыл тежегішті басқан. Бірақ қақ соқтығысудың алдын алу мүмкін болмапты. Соның салдарынан пойыз уақытынан кешіккен. Көліктегі полиция департаментінің қызметкерлері төрт түлік иелеріне қауіпсіздік шараларын сақтап, мұқият болуға шақырады. Жалпы жыл басталғалы темір жолда ірі қараның қатысуымен дәл осындай жеті дерек тіркеліпті. Қазіргі таңда мал иесінің сырғасы болуына байланысты ветеринария клиникасына сұраныс хаттар жолданды. Аталған азаматқа Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 509-бабының 1-бөлігіне сәйкес әкімшілік хаттама толтырылады.